Шығыс Қазақстан облысы әкімінің қоғамдық көмекшілер институты құрылғанына 5 жыл. Билік пен халықтың арасында алтын көпір қызметін атқаратын мұндай институт тек осы өңірде ғана бар. Әрбір аудан мен қаладағы қоғамдық көмекшілер жергілікті халықтың проблемалары мен жалпы саяси экономикалық жағдайды тікелей аймақ басшысына хабарлап тұрады. Олар көтерген мәселелердің 90% оң шешімін тапқан. Бұл туралы облыс әкімі өзінің қоғамдық көмекшілерімен кезекті рет кездескенінде айтты. Жиында 5 жылдық жұмысқа қорытынды жасалып, алдағы уақытта қай салаларды жіті назарда ұстау керектігі талқыланды. Кездесу соңында қоғамдық көмекшілерге облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. Сондай-ақ жаңадан тағайындалғандар қызметтік куәліктерін алды. Әкімнің общественный помощниктері деп жатырмыз ғой, солардың халықпен араласының арқасында, сол мәселелерді көтерудің арқасында болып жатқан жағдай. Сондықтан бұның үлкен пайдасы бар. Мен ойлаймын, бұл дегендер өзге облыстың әкімдеріне үлкен негіз болып, олардың жұмысының өркендеуіне көмекші болатын дүние.